Кеше мемлекет башысы Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті отырысын өткізді. Отырыста қандай мәселелер талқыланды, қандай тақырыптар көтерілді? Осы сұрақтарға жауап алу үшін студиямызға қонаққа арнай маманымызды шақырып отырмыз. Ассамблея мүшесі, қазақ тілі пәнінің мұғалімі Алина Кан. Қош келдіңіз. Қош көрдік, сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Қалыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Көңіліңіз жақсы ма? Өте жақсы, рахмет. Күні кеше Елорда төрінен келдіңіз, осынау жылына бір рет өтетін жауапты шарада болдыңыз басығасында. Өзіңіздің көңіліңізге қонған қандай тақырыптар болды, қандай дүниелер ерекше есіңізде қалды? Енді жалпы сессия жылына бір рет өтеді, бұл 33-ші сессия. Осы жылы онлайн форматы өтті, өйткені еліміз енді су апатына байланысты көптеген жалпы сессия мүшелері келе алмады. Сол себепті жалпы негізгі сессияның тақырыбы жағымпаздық, өрлеу және прогресс болды. Сол тақырыпта сөз қозғады біздің басшымыз. Сондай-ақ ассамблея биыл өте маңызды жауапты кезеңде көмегін көрсетіп жатыр, иә? Су алған аймақтарға да ассамблея қалыс қалмай жаңағы гуманитарлық көмектен бөлек адам жанымен, санымен, волонтерлармен көмектесті, сол туралы да айта тұрыңызшы. Иә, жалпы ассамблеяның бұл апатта көмегі өте зор, оны президент мырза да айтып кетті. Жалпы негізі ассамблея акция қозған болатын, жүректен жүрекке деген ауқымды акция. Сол акцияның аясында 770 миллион астам сомаға жалпы көмек жиналды. Жалпы 1500 тоннадан астам гуманитарлық көмек жиналды. Енді ең керекті заттар дегенде. Соған атсалысқан ассамблеяның 12 мыңнан астам еріктілері қатысты. Қазір кадрларынан әрбір республикалық штабтар құрылды және өңірлік штабтар құрылды. Жақсы. Алина, сіз сондай-ақ қазақ тілі пәнінің мұғалімісіз, иә? Жұмыстарыңыз қалай? Сіз қай жерде сабақ бересіз? Өзімнің онлайн мектебім бар, және оған қоса жақында ғана өзімнің Алаш деген қазақ тілі клубын аштым. Сол жақта сабақ беремін. Жалпы Алина ханым, қымбатты көрермен, сұхбатқа дейін де айтып күліп жатырмыз. Сіз біз үшін жаңа есім болып тұрсыз. Өйткені осы сессиядан кейін жылда біз білетін жандар, үлкен кісілер, я, көзіміз үйренген жандар келуші еді. Қазір жаңарып жатыр, құрамы толық жатыр. Алина ханым, мысалы, бір жылдан бері осы ассамблеяның құрамындасыз, мүшесісіз. Бала күніңізден қазақ тіліне деген қызығушылық болды ғой. Өзіңіз орыс сыныбында оқысаңыз да. Танысайықшы жақынырақ, қай өңірдің тумасысыз, өзіңіз туралы айтыңызшы? Мен Алматы облысы Балқаш ауданы Бақанас ауылының тумасымын негізінде. 11 жыл бойы орыс сыныбында оқыдым. Үйдегілердің ешқайсысы қазақша сөйлемейді. Есімде жасым 3-4-те далаға шығамайды. Күн көру керек, ойнау керек, қызық қой баласың. Сөйтіп екі көршіні көріп қалып, солармен әңгіме айта бастасам, орыс тілінде маған бір қытайшама, бір түсініксіз тілінде сөйлетті. Енді мейлі, амал жоқ, солардың арттарынан қайталасам, демек олар да мен ұғатын шығар дедім де. Сөйтіп кішкене үйрендім, мектепке барған соң менің Асамбаева Гүлжан Мұхтарқыз деген ұстазым болды. Сол кісі маған жалпы қазақ тіліне деген қызығушылықты ашқан болатын. Сол кісіні көріп, енді магистратураны бітірген сондай бір сүйкімді мұғалім, мен де сол кісіге қарап, мен де мұғалім болғым келеді. Өскенде сондай сүйкімді, әдемі қыз-келіншек болғым келеді дедім де. Сондай бір арман болып қалып қалды. Сол 11 жылдың ішінде мектепте оқып жүргенімде қазақ тілінің грамматикасын толық меңгердім. Ары қарай енді негізі финансист, қаржыгер болғым келген, бірақ та ата әжемнің қаржылай жағдай болған жоқ мені ақыл түрде оқытуға. Сөйтіп грантқа, физматқа, инженер, метролог ретінде түстім оқуға. Қазақ тобына мен үшін өте қиын уақыт болды. Сол 4 жыл негізінде, өйткені мен енді 11 жыл бойы орысша, барлық мәліметті орысша қабылдаған соң қатты қиналдым. Орыс тобына ауысқым келді, бірақ орыс тобы болған жоқ. Енді амал жоқ, көндім, бірақ та енді Аллаға шүкір деймін, соның арқасында қазақ тілімді одан сайын жетілдіріп алдым. Бірақ ол диплом бүгінде сізге қызмет етіп жатқан жоқ? Қызмет етіп жатқан жоқ. Негізі бала күнінен бастап есімде ең бірінші ақша тапқаным қазақ тілінің арқасында 6 сыныпта. 1 сынып оқушысына көмектескен болатын, жалпы грамматика бойынша. Сол кезде қанша 15 жыл бұрын ең алғаш тапқан ақшам 200 теңге. Ол кезде үлкен ақша көрмейді енді балаға. Сол студенттік кезімде де онлайн сабақтарды беріп жүрім арнайы өзімнің методикаммен. Енді бүгінде сол үдеріс жалғасын тауып, баяғы қазақ тілі пәніне арманыңыз орындалып жатыр ғой. Енді 11 сәуірде сіздің жаңағы жеке мектебіңіз ашылды. Қандай методикам бар өзімнің деп жатырсыз ғой.
Азмас құпиясын ашасыз ба? Ашамын, әрине, енді бір керемет құпия емес. Мен басқа ұлт өкілі болған соң, жалпы өзімде кезінде қазақ тілін үйренген болатын, соның барлығын, жасым 25-25 жылдың ішінде қалай үйрен, соның барлығын адама жарты жылдың ішінде түсіндіріп бере аламын. Өйткені, сен қазақ бола тұра, қазақ тілін беріп тұрсаң, ол басқа болады да. Енді ош айтқанда носитель. Дұрсы, мен өзім үйренгеннен кейін адамға қалай дұрыс үйрету керектігін білемін да. Сол құпиясы көбімді алаш деп қойдым, өйткені алаш деген атының тарихы мәнісі де зор ғой. Кезінде сондай партия болған, сол партияға бүткіл қазақтардың интеллигенциясы кірген. Мен де менің түлектерім, оқушыларым сол интеллигенция болса екен деген арманмен сондай ат қазақтың қойдым. Екінші аты алаш. Алаш клубында қазір қанша шәкірт бар? Ашылғанына көп болған жоқ. Осы айда ашылды. Қазіргі таңда 16 оқушым бар. Енді ары қарай ауқымды кеңейтетін боламыз, Алла қаласа, басқа қалаларда да енді ашатын боламыз сондай клубтарды. Жақсы. Кеше өткен Қазақстан халқы ассамблеясы жайлы енді толығырақ тарқатып айтқанымыз жөн шығар. Жаңа су тасқыны мәселесі бойынша гуманитарлық көмектер жайлы айтып жатырмыз. Тағы қандай әңгіме болды? Енді сіз сонда болдыңыз ғой, сіз жақсырақ білесіз. Иә, әрине, жалпы енді осы жыл, осы көктем біздің Қазақстанға қиын болды десек те болады. Апат айтып келмейді. Көптеген мемлекеттерде негізі осындай су тасқыны болып жатыр. Біздің Қазақстанда сол жерге кірген болатын. Көптеген адамдар мүліктен, үйлерінен, жұмыс орындарынан айырылды. Және президент Мырзаға айтқанымыздай, әрбір адамға енді жұмыс істемеген соң 369.200 теңге бөлінетін болады. Оған қоса қаншама жоғалтып алған, енді суға кеткен мүліктің барлығының сомасы саналып берілетін болады. Және мысалы қаншама үйлер зардап шекті. Жоқ болып кеткен үйлер деп айтсақ та болады, оларды қайтадан құрастыратын болады. Және де енді құрылыс жұмыстары жасайлатын келер болса, соларға да енді құрылыс жұмысын жасайды деп айтылған болады. Жалпы осы ассамблеяның құрамы өзгеріп жатыр, жаңарып жатыр, жаңа есімдер пайда болып жатыр дейміз ғой, өзіңіз де соның бір дәлелісіз. Әріптестеріңізбен байланыс қалай орнаған, жалпы қандай жұмыстар атқарылады ассамблеясында? Жалпы ассамблеяның негізі жұмыстары, жобалары өте көп. Енді мен өзім қазақ тілі оқытушысы болғаннан кейін, сол қазақ тілін ауқымында жүрем, аясын аясында жүрем. Көптеген жобалар бар. Қазақша спикинг клаб, үйде сөйле деген жобасы мысалы Қазақстанның 10 қаласында ашылған болатын. Негізі соның басты мақсаты жалпы бір мысалы тұрғын кешенде тұратын адамдар бір-бірін үйретіп тұрады да қазақ тіліне. Сондай бір жоба. Иә, мен де сол жаққа барып өзімнің тәжірибеммен бөлісіп тұрамын. Иә, және қазір экранда көріп тұрғандарыңыздай менің әріптесім Рустам Кариев, ол жүректен жүрекке акциясының басты рөлін ойнаған адам. Сол кісіні президент Мырза арнайы шақырды, негізі өз алғысын айту үшін. Жалпы біз әр түрлі болсақ та бізді біріктіретін сол қазақ тілі негізінде. Біздің тіліміз қазақ тілі, бір-бірімізді қазақ тілі арқылы түсіне аламыз. Қазір енді жұмысыңыз, жобаңыз жайлы айтып жатырсыз ғой, енді жеке өмірде жалпы сол әріптестеріңізбен араласып тұрасыздар ма? Иә, араласып тұрамыз. Жалпы ассамблеяға кіріп көптеген достарым пайда болды. Енді ассамблея жалпы басқа ұлт өкілдерінен құрылады ғой, басқа этномәдени, иә. Қатты қуандым негізі, арамызда қазақша сөйлейтін адамдар өте көп. Басқа ұлт өкілі болып тұрса да қазақша керемет сөйлейді, соған қуанамын. Басқа ұлт өкілі, басқа енді тілдің адамы ғой, енді қазақша білгенімен басқа мәдениет, әрқайсысымен танысу, білісу, араласу мен үшін қызық сияқты. Өте керемет, иә. Бұрын білмеген салт-дәстүрлерді енді біліп танып жатырмын. Қазақстанда қаншама этнос өкілдері бар екендігін енді біліп жатырмын. Және сол ұлт этнос өкілдері бір аспан астында Қазақстанда тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Иә. Оған барлығымыз дәлеліміз, сіз де біз де. Бұған дейін негізі ассамблея ол 1 мамырда бірлік күнінде әр этнос өкілі ұлттық киімін киіп алып әнін айтып биін билеп жүретін орталық емес, халықта ондай пікір болмау керек. Ол ассамблея халықты бірлікке шақыратын. Сен қандай ұлт өкілі болсаң да, қандай діни көзқарасың болса да, бір Қазақстанда өмір сүріп қазақтың нанын жеп жатқаннан кейін елге деген, тілге деген құрмет болсын, сол дүние насихаттау біздің басты мақсат. Келісесіз ғой сол пікірмен? Келісемін. Бір шаңырақтың астында тұрған соң бірлік болу керек. Ассамблеяның негізгі мақсаты сол бірлікті орнату елімізге. Осындай еліміздегі қиын қыстау заманда дінге де, тілге де, ұлтқа да бөлінбей көріп отырмыз ғой, барлығы қапшықты арқасына арқалап алып үлкенінде кішісі де бірге
атсалысып жатыр, бізді ол қуантады. Бұйырса енді аман есен осы бір қиындықты еңсеріп шықсақ деген тілек бар. Ассамблея мүшелеріне де, еріктілерге де біз алғыс айтамыз. Қазір сізді Қазақстанның түкпір-түкпірінде тамашалап отыр ғой. Қазақстандықтар бар, өз әріптестеріңіз бар, әдемі бір таңға тілегіңіз болсын, сәлемдемеңіз болсын. Сонымен сұхбатымызды қорытындылаймыз. Жалпы енді елімізде бірлік күні келе жатыр. Осы жылы бірлік күні және басқа да мерекелер тойламайтын болады, өйткені барлық қаржы жалпы су тасқынынан зардап шеккен адамдарға жіберілетін болады. Президент мырза айтқандай, барлығыңыз жүректен бірінші мамыр бірлік күні мен құттықтаймын. Аспанымыз ашық болсын, бір шаңырақтың астында тату тәтті болып өмір сүре берейік. Қазақ тілімізді дамытайық. Жалпы бізді біріктіретін қазақ тілі бір ел, бір жер. Сол елде жерде гүлденіп жүре берейік. Өз еңбегіміз. Алина ханым, таңғы уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Құдай қаласа, мектебіңіз өсе берсін, өркендей берсін. Келгеніңізге мың алғыс. Алина ханым бізде неміс ұлтының өкілі, жаңа сұхбат аясында айтып үлгермеді, жолдасы кәріс ұлтынан, бірақ үйінде қазақша сөйлейді. Иә, ары қарай да осы бір әдемі үрдіс дами берсін. Сіз көпке үлгісіз. Соны айтқым келеді. Рахмет өзіңізге.